Енді алдағы 5 жыл бойы бас қалада тіршілік нәрі тапшы болмайды. Бір ай бұрын Астанада іске қосылған су сорғы станциясына қатысты жауаптылар осылай деді. Ал депутаттар болса, бұл мәселенің тек уақытша ғана шешімі екенін айтады. 2030 жылы ауыз су азаяды деген болжамға сүйенген мәжілісмендер елордада тағы бір сүзгі станциясын салу керек деген пікірде. Бас қаланың басшысы Жеңіс Қасымбектің былтыр берген брифингінде айтқан басты жаңалығының бірі тіршілік нәрі туралы болды. Әкім елордада енді су тапшылығы жоқ деп ресми мәлімдеме жасады. Бұған бірінші себеп Астанада су қоймасынан қосымша құбыр желісі іске қосылып, тәулігіне қосымша 90 мың текше метр су берілген. Екіншіден шаһар шетінде сыйымдылығы 105 мың текше метр болатын үшінші сорғы сүзгі станциясының құрылысы аяқталды. Ашылғанына айдан аспаған екі блоктан тұратын нысанды бүгін жауаптылар журналистер мен мәжілісмендерге таныстырды. Дефицит воды. Население чувствовало, что давление не хватает. Өздеріңіз білетіндей, былтыр көктемде Астанадағы жоғары қабаттағы тұрғын үйлерге су көтерілмей біраз қиындық туындады. Енді осы станция қолданысқа берілгеннен кейін бұл мәселелер қайталанбайды деуге болады. Құрал жабдықтардың барлығы соңғы үлгіде Америка мен Германиядан алынған. Сол себепті арнайы фильтрлер мен түрлі тазартудан өткен тіршілік нәрі де барынша сапалы болмақ. Су сорғы станциясы шаһардың жарты бөлігін тіршілік нәрімен қамтиды. Жоба құны 68 миллиард теңге. Дегенмен сарапшылар су тапшылығы 2030 жылға таман тағы туындайтынын айтады. Бұған Астана тұрғындары санының артуы мен тұрғын үйлердің көптеп салынуы себеп. Дәулет Тұрлыханов бастаған бір топ депутат елордада тағы бір станция салу қажет деп отыр. Бастысы қаржы көзін табу керек. Әрине, бұл болашаққа керек, өйткені 200 километрдей сол канал жасап, сол суды тарту керек Астана қаласына. Енді бұл қаражатқа байланысты бәрі. Қаражат өз уақытында бюджеттен бөлінсе, мен ойлаймын, осы сумен толық қамтамасыз етіледі. Болашақта бұл да жеткіліксіз болатын шығар деп ойлаймын. Еске салсам, елордадағы ең алғашқы сүзгі станциясы кеңес үкіметі кезінде бой көтерген. 60 жылдары салынған нысан 2016-2017 жылдары жартылай жаңартылып үлгерді. Одан кейінгісі 2010 жылы пайдалануға берілген. Ал 4-ші нысан туралы әзірге толық ақпар жоқ. Тек тәулігіне 150 мың текше метр су өткізетін станция салу жоспарланып жатқаны белгілі. Шерхан Абзалұлы, Ерлан Сарманов, Атамекен, Бизнес арнасы.